арма халайық. Сәлеметсіздер ме білім сүйер қауым? Сіздермен бірге 21-ші ғасыр көш башысы зияткелік сайысы. Сәлем бердік жас наурыз, жылдың басы, жұрттың күткен мінеки ықыласы. Құрметті көрермен, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Бұл қазақ халқының сан ғасырлар бойы ең басты мейрамы, ұлан асыр тойы. Сондай-ақ бүгін күн мен түннің теңелу сәті. Күн мен түннің теңелу сәтінде сіздер үшін игі тілектер мен ізгі ниеттер, ақ пейілдер көл көсір болып ақтарылсын. Ақ мол болып ынтымақ пен береке үйлерімізге енсін. Жаңару сәтінде жаңаша ізденіс пен өзгерісті тілейміз. Ынтымақ және ырыс береке көбейсін. Ендеше бүгінгі мерекелік ойынымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Екінші апталықты бастайтын сайыскеріміз Аида Бегарстанова, Астана қаласынан. Арма ағайын, француз физигі Лаплас айтқан, біздің білетініміз шектеулі, білмейтініміз шексіз. Менің ойымша сол шексіз білімнің миллиардтан бір бөлігін болса да өз жадымызға тоқу міндетіміз. Ең мықтысы жеңсін. Өте тамаша, сәттілік. Келесі сайыскеріміз Камила Ошақбаева, Алматы қаласынан. Қайырлы күн. Мен бәрін білемін деген адам, міне ең білімсіз адам. Мен 21-ші ғасыр көшбасшысы сайысына білген білімді кеңейтуге, білмегенді үйренуге, ал біліммен қуанышпен бөлісуге келдім. Бәріне сәттілік. Саған да сәттілік тілейміз. Келесі қатысушымыз Алматы қаласының білімді ойыншысы Мөлдір Байторбай. Армысыздар ағайын, Абай атамыз айтқандай, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге тетігін тап арқалан дегенде, адам өмірде өз орын тауып көптеген жетістерге жету керек. Осыған орай ойын қатысушыларына сәттілік. Келесі білімді сайыскеріміз Темірлан Өтепбергенов, Батыс Қазақстан облысынан. Армысыздар көрермен, бәсекеге қабілетті ел болу үшін біз жоғары білімді ұлт болуымыз қажет. Және Қазақстанның болашағы жастардың қолында деп елбасы айтып өткенде, біз өз білімімізді шыңдап жетілдіруіміз қажет. Ал бүгінгі ойында барша қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Тамаша. Арушан Мұқашева, Ақтөбе облысынан. Армысыз қазақ жұрты, Мұхтар Әуезов атамыз айтып кеткендей, халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін білім ғана демекші, дарынды достарыма және өзіме сәттілік тілеймін. Бәрекелді. Келесі сайысқа түсетін Қайыржан Мәжит, Павлодар облысынан. Армысын, құрметті қауым, сүйіп оқитын пәнім биология. Арманым болашақта дәрігер болу. Табиғат әлеміне жаным жақын. Қатысушы достарыма сәттілік тілеймін. Қымбатты ойыншылар, 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының алғашқы айналымының ойын шартымен таныстырып өтейін. Қазір сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимыз. Жауап ретінде 3 нұсқа берілген. Сіздер берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты табуларыңыз керек. Әр сұраққа ойлануға 5 секунд уақыт беріледі. Берген жауаптарыңыздың дұрыс бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын көк және қызыл түс арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болған жағдайда көк түс, қателескен жағдайда қызыл түс жанат. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауында екенін естеріңізге саламыз. Ойын шарты түсінікті болса, алғашқы айналым бәйге. Ахмет Байтұрсынұлы үлгісімен қырғыз әліппесін жазған ғалым. Ғалымжан Ибрагимов, Әбу Бәкір Диваев, Ишеналы Арабаев. Ишеналы Арабаев. Бір нүктемен шектелген түзудің бөлігі. Сәуле, кесінді, сызық. Сәуле. Қазақша күресте жекпе-жектің тең аяқталғанын білдіретін термин. Белдесу, ит шығыс, шалыс. Ит шығыс. Қазақстандағы өзен. Сотқар, бұзық, тентек.
Тентек өзені. 1907 жылы Санкт-Петербургте жалғыз саны шыққан соң тыйым салынған газет. Серке, Улан, Қазақстан. Серке газеті. Заттың көлем бірлігіндегі массасына тең физикалық шама. Зат мөлшері, зат тығыздығы, мөлдік масса. Зат тығыздығы. Бәйге айналымның ортасындағы сараптамаға назар салайық. Аида, Камила, Кемірланда 3 пайдан. Аружанда 2 пай. Қайыржан мен мөлдірде 1-1 пайдан. Қарсы ойынымыз одан жалғастырамыз. Ешелге Помпей қаласы қай жанартаудың салдарынан күйреді? Этна, Стромболи, Везуви. Стромболи. Қайсысы жерді қоршаған ауа қабатына жатпайды? Эндосфера, атмосфера, гидросфера. Эндосфера. Жүсіп Баласағұн атындағы университет қай қалада? Астанада, Ташкентте, Бішкекте. Бішкек қаласында. Қарын сөлінің құрамындағы қышқыл. Тұзы қышқылы, көкірт қышқылы, көміртек қышқылы. Тұз қышқылы. Канаданың астанасы. Монреаль, Оттава, Торонто. Оттава. Герпетология ғылымы нені зерттейді? Құстарды, жорғалаушыларды, қасқырларды. Герпетология ғылымы жорғалаушыларды зерттейді. Бәйге айналым аяқталды. Нәтиже мынадай. Камиля Ошақбаева да, және Аружан Мұқашева да, сондай ақ Темірлан Өтепбергенов те 6 пайдан. Аида Бегарстанова, Қайыржан Мәжит, Мөлдір Байторбай да 4 пайдан. Мейрамбек, Қытайда 22-ші наурыз бар ма? 22-ші наурыз жоқ. Жоқ, 22-ші наурыз оларда. Неге олай айтасың? Бар. Қалай сонда? Жалпы, 22-ші наурыз деген күн күнтізбеде бар ма енді? Алма, мен енді түсіндім. Мен 22-ші наурыз мерекесі туралы сұрап жатыр деп ойлап қалдым, қайдан білейін енді? Міне, сол себепті ең алдымен сұрақты түсініп алып барып жауап беру керек. Оның рас енді. Бұл біздің ойыншыларымызға да құлаққа әсіретін айтқанымыз дұрыс шығар. Мереке құтты болсын, ойыншылар. Айтпақша Қытай деп айтып қалдық. Сол Қытайда білім аса жоғары бағаланатын көрінеді. Иә, өйткені олардың бағдарламасы ақыл ой мен дене еңбегіне арналған және оқушыларды үнемі адамгершілікке баулайтын іс-шаралар өтіп тұрады. Ол жақта талапкерге де оқуға түсу оңай емес. Мектеп куәлігін алу үшін Қытай тілі, математика, география, информатика және биология пәндерінен емтихан тапсыруға міндетті. Ал тест қорытындысы 100 балдық шкалаға сәйкес анықталады. Ал одан төмен болған жағдайда талапкер мүлде оқуға түсе алмайды. Түсе алмаған бала келесі жылы амал жоқ тапсырады. Сол себепті оқушылар жыл бойы талмай ізденіп оқиды. Және Қытайдың оқушылары сабақ уақытында көше кезіп жүре алмайды. Ондай болған жағдайда бақылаушы мекемелер бірден ата-анасына айыппұл төлетеді. Не деген қаталдық? Сонымен қоса, Қытайда тәртіп бұзатын оқушылар өте сирек.
Өткені білім алудан қолдар босамайды ғой. Әрине, темірдей тәртіптің пайдасы көп қой. Иә, біздің ойыншыларымызда білім алудан Қытай оқушыларынан еш қалыспайды. Олай болса, мерекелік ойынымызды одан әрі жалғастырамыз. Қымбатты ойыншылар, екінші кезең шарты бойынша алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтары бәйге айналымда жинаған ұпай санына байланысты ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылады. Әр сұраққа ойлануға 7 секунд беріледі. Егер ойыншы өзіне тиесілі ұяшық сұрағына жауап бере алмаған жағдайда, біздің қарсыластар деген сөзімізден кейін түймені басқан алғашқы екі ойыншы ғана жауап беруге мүмкіндік алады. Жауап дұрыс болған жағдайда бір ұпаймен бағаланады, керісінше қателескен жағдайда бір ұпайы шегеріледі. Мониторингтік сараптама шығарылғаннан кейін өкінішке қарай ұпай саны аз үш ойыншымен қоштасуға мәжбүрміз. Ойын заңы солай. Ойын шарты түсінікті болса, келесі кезең жорға. Біздің Камиляның көңіл күйі көктемнің тамылжыған табиғатындай көркем. Солай ма? Әрине. Әдетте Наурыз мерекесін қалай тойлайсын? Апа-анам, ата-апа-апам көже пісіреді. Біз сосын жиналып, туысқандарымызбен көже ішеміз. Осы анықтық? Камиляның сөзі бөлек етейін. Жалпы біздер көп жағдайда жаңа жылды тойлаймыз. Иә. 22-ші Наурызға енді 10-шақты жаңа жылға дайындалғандай дайындық болмайтыны рас. Неге? Сенмен келіспеймін, Мейрамбек. Өйткені 22-ші Наурыз қазір толық қанды мерекеге айналды. Иә. Камиля, бұған не айтасың? Иә, толық қанды мерекеге. Өйткені барлық отбасымыз бір үлкен үйге жиналып, әжемнің үйінде сояқта тойлаймыз Наурыз. Өзің көже пісіріп көрдің бе? Жоқ, өзім көшіп пісірмедім, бірақ қапама көмектесемін. Жеті түрлі тағамнан пісірілетін жақсы білесің, е? Камила, өзіміздің сұрақтармен сені қинамайық, ойынға дайынсың ғой? Дайынмын. Сұрақтарға көшеміз, сіз кесет. Нақыл сөзді жалғастырыңыз. Інісі бардың, тынысы бар. Ағасы бардың, жағасы бар. Әрине, бәрекелді. Танысы бардың, шансы бар деп. Шынтақ, сүйем, құлаш сөздері ненің өлшемі? Ұзындықтың өлшемі? Бәрекелді. Ноғай ордасының негізін қалаған хан? Әне, 7 секундтар өтіп жатыр. Камиля, уақыт бар әзірге. Ноғай ордасын білет біздің Камиля. Сонымен жауап. Жауап. Тоғлық темір. Әттең. Қарсыластар. Темірлан бізде бірінші. Едіге. Бәрекелді. Бір 1826 жылға дейін Ла-Плата провинциялары деп аталған ел. Ла-Плата. Қай жерде ескетірейік? Елді табу қиындық келтірмейді. 1826 жылдары. Жауап жоқ. Қарсыластар. Аида. Бразилия. Бразилия емес, Аида. Қайыржан бізде екінші. Аргентина. Аргентина, тамаша. Иесі шіріген жұмыртқаға ұқсайтын газ. Ашекес немесе күкіртсутек. Дұрыс. Аида, әзірге өзіңнен бір ұпайды шегеруге тура келеді. Көңіл күйіңді түсірме. Қайыржан мен Темірланды бір-бір ұпайларымен құттықтаймыз. Күн мен түн теңелген, жер шуаққа күйелген ұлыстың ұлы мейрамы қарсаңында бүгін мерекелік ойынымыз өтіп жатыр. Аружан, ең сүйікті мерекең қандай? Наурыз. Наурыз мерекесі, е? Барша түркі халықтарының ортақ мерекесі. Бұл мерекені қалай тойлаймыз? Наурыз мейрамы өзі ерекше өтетін мейрам. Жағы Камила айтып кеткенде көже дайындаймыз. Әр үйдің өзінің салт-дәстүрі, соған ерекше істеген. Өздерінің үй ішіндегі де салт-дәстүрлері де болады. Ол біреулер қарсы алады, біреулер қарсы алмайды деген сияқты. Мен өз басым қазақылықты жаным жақсы көреді. Аружан, мархабат. Берекелік тілегіңді тыңдағым келіп тұр. Ақ мол болсын. Жер көк болсын. Келер жылы астық мол болсын, ұрыс керіс болмасын, тәуелсіз мемлекетіміз
шарқтай берсін, білімді азаматтар көбейе берсін. Оңай сұрақ келсін. Амин. Дұрсақ. Енді Арушан, енді мерекелі көңіл күйіңді бұзғым келіп тұрған жоқ. Бірақ ойының шарты солай. Екінші ашқын сұрағына көшем. Менің міндетім сұрау оқиым. Ал сенің міндетің дұрыс жауап беру. Іске сәт. Нақыл сөзді жалғастыр. Тіл тас шарады. Тас шармаша бас шарады. Бас шармай-ақ қойсын. Бір пайдалайық. Тамаша. Түймедей, алақандай, ат төбеліндей сөздері ненің өлшемі? Мөлшер. Ненің өлшемі? Мөлшер, е? Мөлшер. Мөлшер деп ойлайсыз. Қарсыластар. Айда. Көлем. Көлемнің өлшемі. Көлем емес. Түймедейді түйедей қылып. Алақандай жер, ат төбелінде адам. Ені білдіру мүмкін бұл? Ауданды білдіреді. Кешіктік ауданның өлшемі. Оғыз әскерінің басшысы. Сонымен уақыт сымырап өте шықты. Сюбашы. Сюбашы, дұрыс айтасың. Бір мың 1895 жылы көзге көрінбейтін X сәулелерін ашқан неміс физигі. Көзге көрінбейтін сәулелер ашқан неміс физигі. Сонымен Аружан жауап? Жоқ. Жауап жоқ. Қарсыластар, үнсіз. 1895 жылы көзге көрінбейтін X сәулелерін ашқан неміс физигі Рентген. Жартылай өткізгіш ретінде қолданылатын элемент. Рентген. Рентген емес. Қарсыластар, элементті сұрап тұрмыз. Жартылай өткізгіш ретінде қай элемент қолданылады? Уран ба? Жауап жоқ. Кремний. Аружан, екінші ұяшықтың 5 сұрағының тек 2-уіне дұрыс жауап бердің, 2 пайың бар. Ал әзірге Аидадан 1 пай шегереміз. Келесі кезекте Темірлан. Темірлан, мерекелі көңіл күй қалай? Жақсы. Жақсы, 22-ші наурызды әдетте қалай қарсы аламыз? Біз бүкіл мектеп болып, баршамыз атсалысамыз мектепке. Киіз үйлер құралады, алты баққан, түрлі-түрлі тағамдар дайындалады. Ол мектептің алдында, ал үй ішінде? Ол ішінде отбасымен бірге мерекелік дастархан жайып қарсы аламыз. Дайынбыз ғой? Иә. Yeah. Сәттілік тілеймін. Нақыл сөзді жалғастырыңыз. Шебердің қолы ортақ. Шешендің тілі ортақ. Бәрекелді. Дұрыс. Голландықтардың тілінен аударғанда бас бармақ буыны деп аталатын өлшем. Жоқ, жоқ. Қарсыластар. Аружан. Дюйм. Дюйм. Бәрекелді. Тоғыз жасынан жеке концерт бере бастаған неміс композиторы, пианист. Моцарт. Жоқ. Қарсыластар. Тоғыз жасынан бастап. Ал Аружан. Бах. Бах емес. Дұрыс жауапты біле жүріңіздер. Мендельсон. Атлан және тынық мұхитын жалғастырып тұрған бұғаз. Атлан және тынық мұхиты. Темірлан, уақыт. Қарсыластар. Аида. Панама. Дұрыс емес. Магеллан бұғазы. Металдың қоршаған ортамен әрекеттесіп бүлінуі. Металдың қоршаған ортамен әрекеттесіп бүлінуі. Жоқ, жоқ.
ойланбадын. Қарсыластар, мөлдір бірінші. Коррозия. Коррозия. Даттану дейміз немесе, дұрыс. Темірлан, өзіне 5 сұрақ оқыдым, соның біреуіне ғана дұрыс жауап алдық. Не себепті, қалай? Дайындығыңыз болды ма, әлде сұрақтар қиын болды ма? Қобалжу ғаймыз. Қобалжу, негізінде жауаптарын біліп тұрдың, е? Енді көңіл күйіңді түсірме, алда әлі ұпай жинайтын мүмкіндіктер болады. Достарын қарап қалмай ұпай жинауға тырысты. Аида, өзіңнен бір ұпайды шегереміз. Аружан алдында бір ұпай жинап еді, кейін қателесіп, сол ұпайын шегеруге тура келеді. Ал мөлдірді бір ұпаймен құттықтаймыз. Бүгінгі екінші апталық ойынымыздың ең белсенді ойыншысы ретінде кімді атар едіңіз десе, мен ойланбастан Аиданы көрсетер едім. Иә, дұрыс айтасың, өйткені ұпай жоғалтып аламын деп қорықпай, тәуекелге бел буып, барлық сұрақтарға жауап беруге тырысып жатыр. Білемісің, ондай адамдар жетістікке тез жетеді. Келсем. Аида, көңіл күйің бұзылып тұрған сияқты ғой, солай ма? Аздап. Аздап, иә, мен ұпай жоғалтқасын әрине көңіл күйінің болмайтыны рас. Дегенмен де мен саған көмектесем, үмітті үзбеуіміз керек, солай емес пе? Иә. Осы уақытта қалай өткіземіз? Кітап оқимын, кино қараймын. Кино көресің, кітап оқисың, е? Тамаша, сонда яқ? Музыка тыңдаймын. Ән тыңдайсың. Өте жақсы, міне керемет демалыс екен. Жаның өнерге жақын ба, сонда кино қараймын дейсің, музыка тыңдаймын дейсің. Болашақта мамандығың қандай? Осымен байланысты ма? Болашақта мен дипломат болғым келеді. Міне керемет, елші болғым келеді. Дипломат болғысы келеді. Болат, болат. Қай ел қызықтырады өзіңді? Көптеген мұсылман елдерімен Қазақстан арасында байланысы жақсы алтын көпір болғым келеді, е? Иә. Бүгін мерекелік ойын, сондықтан жақсылықтарға үміттенгеніміз жөн. Дұрыс па? Иә. Ендеше бастаймыз. Нақыл сөзді жалғастырыңыз. Ағайын тату болса, ат көп. Абысын тату болса, ас көп. Беу, бәрекелді. Келесі. Жұдырықтай, ат басындай, таудай сөздері ненің өлшемі? Біздің айда білет бұны. Кәне, кәне, кәне. Көлемнің. Көлемнің өлшемі, дұрыс. Роттердам деп аталатын күрделі теңіз порты қай мемлекеттің еншісінде? Роттердам. Теңіз порты. Дипломат, болашақ елші. Қырағы болу керек. Норвегия. Қай жақ? Норвегия. Норвегия емес. Қарсыластар. Қайыржан. Голландия. Голландия. Бәрекелді. Бірде бір елмен шектеспейтін Еуропа елі. Ирландия. Ирландия. Қателестің, қарсыластар. Қайыржан. Кипр. Кипр. Дұрыс айтасың. Айдаға төртінші ашық табыса кел. Сөзімді дәлелдейін. Бес сұрақтың үшеуіне дұрыс жауап беріп, үш ұпай алды. Сондай ақ Қайыржанда қарап қалған жоқ. Бір нәрсеге жарап қалды. Екі ұпайын құтты болсын кезек. Кезек өзіңде. Қайыржанда белсенді ойыншы деп айтуға болады. Соңғы сәттері. Иә. Екі ұпайды міне қанжығасына байлады. Қайыржан, көңіл күйіміз қалай? Жақсы. Сұрақтарға көшейік, дайынбыз ғой? Иә. Кеттік. Нақыл сөзді жалғастырыңыз. Білетінің бір тоғыз. Жоқ, жоқ. Қалай? Қайыржан. Қарсыластар. Аружан бірінші. Білмейтінің 99. Иә, дұрыс, дұрыс. Нағыз көшбасшының ұранын айналған сөз десек болады. Иә. Он алты килограммға тең байырғы өлшем бірлік. Он алты килограммға тең. Қайыржан, уақыт, жауап жоқ. Қарсыластар. Камила. Бір пот. Бір пот. Бәрекелді. Қайыржан, жиналамыз. Мамология ғылымы нені зерттейді? Сүтқоректілерді.
сүт қоректілерді. Данияға тиесілі солтүстік Америкадағы арал. Гренландия. Гренландия, тамаша. Радиоактивті сәулелерді өткізбейтін металл. Алтын. Қателестің қарсыластар. Қане кім білет? Қорғасын. Қайыршан, өзіңе 5 сұрақ оқыдым, соның екеуіне дұрыс жауап алдық, жаман көрсеткіш емес. Достарын қарап қалмай, Камила мен Аружан өздерде бір-бір ұпай қосты. Сонымен бүгін үздік алтылықты аяқтап тұрған Мөлдірге де кезек келді. Мөлдір, көңіл күй қалай? Керемет. Әрине, мерекеде көңіл күй тек қана керемет болу керек. Шындайш, Наурыз ұлыстың ұлы күні, өз қолыңмен не дайындайсың? Сүйікті тағамдарын сұрап тұр. Бауырсақ. О, бауырсақ, бауырсақ ештеңе жетпейді. Сонда яқ? Тағы да анама Наурыз көжі жасауға көмектесем. Бәрекелді, ертеңнен бастап, Наурыз көжі жасап, кірсіп, осы мерекені жоғар деңгейде атап өтеді деген ойдам. Бізді оны қажақырасың ба? Иә, әрине. Барамыз ба? Міндетті түрде. Барамыз. Күтіңдер. Олай болса, сұрақтарға көшейік ендеше. Нақыл сөзді жалғастырыңыз. Балапан ұяда не көрсе? Ұшқанда соны іледі. Немесе алады. Дұрыс. Зілдей, қаңбақтай сөздері ненің өлшемі? Масса. Салмақ. Өте дұрыс, өте дұрыс. Зоология ғылымының балықтарды зерттейтін саласы қалай аталады? Білесің, Мөлдір. Балықтану. Соның терминдік атауын сұрап тұрмын. Кәне, Мөлдір. Мөлдір, уақыт. Жоқ. Қарсыластар. Камила бірінші. Ихтиология. Ихтиология. Бірде бір елмен шектеспейтін Африка елі. Біз бұл елді өте жақсы білеміз. Сонымен, Мөлдір. Уақыт, қарсыластар. Қайыржан. Мадагаскар. Мадагаскар. Дұрыс. Тез магнит керуге де, магниттік қасиетін жойуға да бейім металл. Мөлдір, енді терең ойлаудың қажетқанша. Тез магниттеледі, магниттік қасиетін жойы жібереді. Темір? Темір. Дұрыс. Мөлдірдің соңғы ұяшығы сәттілік әкелді. Бес сұрақтың үшеуіне дұрыс жауап беріп, үш ұпай алды. Сонда Камила мен Қайыржанда бір-бір ұпайдан бар. Міне, тартысқа толы екі кезең сәтті аяқталды. Үшінші айналымға кім өтті? Бақ пен Бақ. Сынға түскен сындарлы сәттің нәтижесіне назар аударайық. Камила Ошақбаевада 11 ұпай. Қайыржан Мәжитте 10 ұпай. Алжан Мұқашевада 9 ұпай. Мөлдір Байтурбай 8 ұпай. Темірлан Өтепбергенде 8 ұпай. Аида Бегарстановада 4 ұпай. Ұпайдың аздығына байланысты ойын шартына сәйкес Мөлдір, Темірлан және Аида осы жерден ойынды тоқтатуға мәжбүр деген бұйрықты айтуға мәжбүрмін. Десек те, Мөлдір, Темірлан, Аида ұпай сандарына қарасақ, онда алшақтық жоқ. Ең бастысы ұпайларыңыз аз болса да, адами қасиеттеріңіз жоғары болсын. Сонда ғана алынбайтын асу жоқ. Рахмет сіздерге. Камила, Қайыржан, Аружан өздерімен үшінші айналымда жолығып, нағыз көшбасшыны бірге анықтаймыз. Қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір сол арадайдары. Әріптесім Дәулет Төлеутайұлы сөз алады. Тамашалайық. Қымбатты көрермендер, екі айналым артта қалды. Екі айналым нәтижесі бойынша бізде келесі айналымға өткен Аружан, Камила және де Қайыржан бар. Құттықтаймын. Енді ұпайларына қарасақ,
бір-бір ұпайдан ғана айырмашылық бар. Ең бірінші сұрағым Аружан сағынан олады. Бірінші және екінші айналым сен үшін қалай өтті? Сұрақтары қиынға соқты ма? Сұрақтар жалпы қиынға соққан жоқ, тек қана қобалжылық болған соң нақты бір жауапқа келуге қиын болды. Сен ойынға келмес бұрын қандай оқулықтар оқыдың? Аттарымен айтып өтсең. Қалай дайындалдың? Биология, география салаларында көптеген оқулықтарды оқып шықтым. Соның ішінде энциклопедиялар және мектеп бағдарламасына сай кітаптардың бәрін түгел ақтарып шықтым. Енді сол оқыған, түйген заттардың барлығы осы үшінші айналымда іске ассын. Келесі біздің ойыншы Камилаға өтеміз. Камила, әзірге сен ойынның фаворитісің. Сен үшін жеңіске жетудің формуласы қандай? Ол тынбай еңбектену, кітаптарды оқу және ақыл-кеңестерді тыңдау. Камила, біздің ойынға қатыспас бұрын ойыншылар міндетті түрде психологиялық тренингтен өтетін белгілі, иә? Сол психологиялық тренингтер саған қалай әсер етті, қаншалық пайдасы тиюде? Маған ол өте қатты пайда тиді, өткен мен қатты қобалжыдым басында. Тренингтен кейін мен өзімді бос сезіндім және оңай жауап бердім. Ал енді үшінші айналымнан не күтеміз, Камила? Жеңіс. Кімнің жеңісі? Енді өзімнің. Олай болса, мен де сенің жеңісіңді күтемін. Келесі біздің ойыншы Қайыржан көтеміз. Қайыржан, қыз балалармен білім сынасу қорқынышты емес па? Жоқ, әрине. Енді бүгін мереке, Наурыз мейрамы деп қыздарға бере салуың келмей ме жеңісті? Соңына дейін өтуім керек. Соңына дейін өтуім керек. Ал өзің үшінші айналым тақырыптарына қаншалықты дайынсың? 70% ойға. Неге 100% емес? Уақыт жетпей қалды. Барлығын білу мүмкін емес қой. Ал енді сен біздің ойынға қатысу арқылы қанша дос таптың? Барлығын мен дос тастым. Осы тренингтер арқылы мен қобалжудан кішкене өттім. Үшінші айналымда да үшеулерінде кейін боласыңдар. Себебі осы уақытқа дейін жинаған ұпайларын барлығы жойылады. Барлығын жаңадан бастайсыңдар. Сондықтан да араларындағы жүзден жүйрігі мұнан тұлпары жеңіп шықсын. Екі ойыншы айлық ойынға қатысады. Енді айлық ойында жүздескенше оның кім болатынын білмеймін. Қымбатты көрермендер, экраннан алыстамаңыздар. Қазір бізде тартысқа толы үшінші айналым. Қазақстанның әр аймағынан жиналған білімді оқушылар тек қана білім және мәдениет арнасында. Біздің ойын жайлы толық ақпаратты әлеуметтік желілердегі 21-ші ғасыр көшбасшысы парақшасынан біле аласыздар. Ойынға қатыс, бағыңды сына, жеңімпаз атан. Біз сіздерді күтеміз. Құрметті ойыншылар, соңғы айналым шарты бойынша алғашқы айналымдарда жинаған ұпайларыңыз жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырыптан тұратын 10, 20, 30, 40, 50 ұпайлық 20 сұрақ беріледі. Осы сұрақтардың ішінде арнайы сұрақ және бейне сұрақ бар. Әр сұраққа ойлануға 8 секунд беріледі. Үшінші айналымның негізгі ерекшелігі көмбе яшығы. Көмбе яшығы түскен ойыншы берілген сұраққа сәйкес сандықта жасырылған затты табуы тиіс. Егер ойыншы өзіне тиесілі сұраққа жауап бере алмаған жағдайда, біздің қарсыластар деген сөзімізден кейін түймені бірінші басқан сайыскер жауап беруге толық мүмкіндігі бар. Егер ол қателесіп жатса, ұпай шегерілмейді. Осыны ұмытпаңыздар, соңғы айналым дода. Дода айналымның тақырыптары төмендегідей: боз жігіт, ғаламтор қызықтары, жер дөңгелек, қозғалыс. Кемеля, қай тақырып қаяшық көреміз? Боз жігіт 40. Патша боз жігіттің келгенін қалай біліп қояды? Патшаның күні қыздардың жар-жар ойнап, жігітпен, боз жігітпен үйленіп атқанын көріп, патшаға келіп айтып береді. Дұрыс айтасың. Қайыржан? Жер дөңгелек 40. Жеті күннен құралған апта жүйесі алғаш ежелгі Вавилонда енгізілген болатын. Не себепті бір апта жеті күннен есептеледі? Адам саны. Адам санына байланысты. Жеті адам болған, жеті адам байланысты жеті күн болған ба? Қарсыластар. Камила, Аружан. Жауап жоқ, Мейрамбек, өзің айт. Жауабы? Бір апта жеті күннен тұру себебі күн, ай және көрініп тұрған 5 ғаламшарға байланысты бөлінген. Аружан? Ғаламтор қызықтары 50.
Mozilla Firefox деген атпен белгілі жүйенің негізгі белгісі саналатын сүйкімді сүт қоректі жануардың Қытайды мекен етеді. Mozilla Firefox қазақ тілінде жалынды түлкі деп аударылады. Мысық тектестерге жатпайтын жануарды атаңыз. Панда. Панда. Тамаша. Таңдау кезек өзіңде. Божжігіт елу. Меймун шахарынан салға мініп қашқан Божжігіт пен досы керуендерге кезігеді. Керуеншілер не дейді? Керуендер Божжігітке айтады. Сен атанаңның жалғыз баласысын дейді, ханның жалғыз баласы. Сен бұяқа аттан баяқ, сен үйге қайт дейді. Ол жерде Божжігіт үйге қайтпамын, мен өзім жалғыз барам дейді. Тым болмаса керуен айтады, сен бізбен бірге барайық дейді. Бірақ оған да Божжігіт қарсы болады да, досымен бірге ғана барады. Жалғыз жүріп жан жабарыңды таба алмайсың дегенге көнбейді. Дұрыс айтасың, Кәмила. Қайыржан таңдаймыз. Жер 50. Ғылымға географиялық еңдік бойлық деген терминдерді енгізген, шеңберді 360 градусқа бөлген, алғаш географиялық координаттарды пайдаланған. 18-ші ғасырға дейін қолданылған астролябияны ойлап тапқан ежелгі грек ғалымы. Яғни жұлдыздарды бақылайтын бұрыш өлшеуіш аспап астролябия дейді. Сұрақ түсінікті ой, Қайыржан? Геродот. Астролябия. Қарсыластар. Камила. Аристотель. Жоқ. Аружан. Страбон. Ол да емес. Гиппарх. Опай өзімізде қалды. Аружан. Ғаламдар қызықтары 40. Аружан, бұл бізде арнайы сұрақ. Сұрақты. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университеті. Шет тілдері кафедрасының меңгерушісі. Филология ғылымдарының кандидаты. Айтшанова Гүлнара Досқожақызы қояды. Құрметті сайыскерлер, сіздерге қоятын сауалым мынадай. Твиттер әлеуметтік желісінің белгісі боп саналатын көгершіннің өзіндік атауы бар. Ол Бостон Селтикс командасында ойнаған атақты баскетболшының құрметіне қойылған. Құс қалай аталады? Ларри Бёрд. Ларри Бёрд. Бёрд. Дұрыс айтасың. Біздің Аружан әлеуметтік желіні жиі отыратын секілді. Әзірге ойын ортасына сараптама кезек береміз. Камила мен Аружанда 90 ұпайдан. Қайыржанда әзірге ұпай жоқ. Қыздар көш бастап келеді. Камила. Бұл жігіт 30. Шахардың шетіндегі бір үлкен үйдегі абыз бұл жігіттің кім екенін, не шаруамен жүргенін қайдан біледі? Ол түс көреді. Шахардағы абыз, бұл жүргіт жайлы, және оның қызбен кездесу жайлы түс көреді. Үш күн бұрын түс көреді, е? Бәрекетті. Дұрыс, дұрыс. Қайыржан. Қозғалыс 30. Физикалық шамасы. Уақыт өтісімен синусоидалы немесе косинусоидалы заңдылықтар бойынша өзгеріп тұратын тербелістер. Озығы өзгеріп тұратын тербеліс. Қарсыластар. Камила, Аружан. Гармоникалық тербелісті естіп едік. Гармоникалық тербелістер. Ұмытпаңыздар. Келесі бізде таңдау мүмкіндігі Аружанда. Ғаламтор қызықтары 30. Аружан, бұл бізде тақырыпқа байланысты бейне сұрақ, сұрақты білу үшін экранға назар аударамыз. Facebook бұл әлеуметтік желіні 2012 жылы 1 миллиард долларға сатып алған болатын. Желінің ерекшелігі пайдаланушылар фотосуреттер мен бейне жазбаларын жариялай алады. 2013 жылдың соңына таман 16 миллиард сурет жүктелген желі қалай аталады? Instagram. Instagram. Тамаша. Бәрекелді. Ал, Камила, әдеттегідей Божжігіттен көретін шығар. Соны мен. Божжігіт 20. Божжігіт қызды қай жақтан іздейді? Мюрен қаласынан. Мюрен? Иә. Yeah. Жоқ, нақты айтып өре қарсыластар. Араб елдері. Қайыржан? Араб елдері. Араб елдері емес. Аружан? Жауап жоқ. Божжігіттің ғашығы
Бұл жігіт қаршығын румнан іздейді. Опай тағы да өзімізде қалды. Қайыржан? Жер 30. Біздің заманымызға дейінгі 6-шы ғасырда алғаш рет жердің шар тәрізді екенін болжаған ғалым. Табиғатта бәрі өзара үйлесімде, геометриялық фигуралардың ішіндегі ең үйлесімдісі әрі жетілдірілгені шар. Сондықтан жер шар тәрізді болуы керек деп болжам жасаған ғалымды атаңыз. Пифагор. Пифагор, тамаша. Ғаламтор қызықтары 20. Құрлықтың ерекше ғаламтор дәмені нүкте аква түрінде белгіленеді. Оған аква, яғни су сөзі негіз болған. Тұрлықты халқы жоқ құрлықты атау керек. Яғни құрлықтың ғаламтор дәмені нүкте аква. Яғни аква деген сөзден шыққан ғой. Жауап жоқ. Енді тұрғылықты халқы жоқ. Қарсыластар. Қарсыластар. Тұрғылықты халқы жоқ құрлық. Енді бұл. Антарктида. Камила. Антарктида. Әрине Антарктида. Кейде оңай сұрақтың өзі қиындық тудыруы мүмкін, е? Ең бастысы қобалжымау керек. Сонымен ойын ортасына сараптамаға назар аударамыз. Камина Ушақбаева да, 140 ұпай. Аружан Мұқашева да, 120 ұпай. Қайыржан Мәжитте, 30 ұпай. Мәжит бермейміз, көп жетеміз деген ойдамын. Камила. Жерден келек 20. Жердің радиусы мен шеңберін бар жоғы 1%-ға жетер жетпес ауытқумен алғаш дәлме-дәл өлшіп шыққан ежелгі грек ғалымы. Грек ғалымы. Жердің радиусы мен шеңберін. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда. Аристотель. Қарсыластар. Қарсыластар. Геродот. Аружан. Геродот. Жоқ. Страбон. Дұрыс емес. Страбон емес. Грек ғалымы Эратосфен. Қайыржан. Қозғалыс 50. Жер тұрмаса, шөптің басы қимылдамайды деген қазақ мәтелі Ньютонның қай заңына негізделген? Екінші заңы формуласы F-тен ма күш. Затқа ешқандай күш әсер етеді. Нақты жауап керек. Қайыржан, өте қомақты ұпай, 50 ұпай. Сондықтан біз нақты жауапты талап етеміз. Естіген жоқ, біз өкінішке орай қарсыластарға тағы да кезек беріп көрек. Бізде бірінші Камила тұр. Камила, жауап. Сыртқы ортадан энергия әсер етпесе, жұмыс атқарылмайды. Аружан? Жауап жоқ. Қымбат ойыншылар, ұяшық сұрағы өте қомақты, сондықтан нақты жауапты талап етеміз. Өкінішке қарай дұрыс жауапты естімедік. Жауап мынадай. Рас, Ньютонның екінші заңына негізделген, денеге сыртқы күш әсер етпесе, қозғалыстағы дене өзінше қозғала береді. Ал тыныш тұрған дене сол қалпын сақтайды. Бұл заң инерция заңы деп аталады. Өкінішке қарай таппадыңыздар. Біле жүріңіздер. Аружан, соңғы сұрақ, соңғы мүмкіндік. Бұл жігіт оған. Бұл жігіт сырын ең алдымен кімге айтады? Серігіне. Кімге? Досына, досына. Досына айтады, дұрыс айтасын. Сонымен екінші апталық өз мәресіне жетті. Сұрақтар түгел оқылды, жеңімпаз анықталды. Соңғы мәрте сараптамаға назар саламыз. Камила Ушақбаева да 140 ұпай. Аружан Мұқашева да 130 ұпай. Қайыржан Мәжитте 30 ұпай. Қайыржан, көңіл күйіңді түсірме, алдағы білім бәсекелерінде биіктен көрін.
Үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет келгеніңе. Аружан, екінші орында тұрғаныңа қалай көңіл күйің түсіп қалған жоқ па? Не бәрі 10 ұпай араларында? Көңіл күйім түскен жоқ. Мен өзім Камилаға өте ризамын. Осындай жақсы көңіл күймен тұрғаныңа бізде қуаныштымыз. Талпынған талабыңа нұр жаусын, алар асуларың көп болсын. Рахмет. Біз саған сенеміз. Бүгінгі екінші апталық ойынымыздың жеңімпазы Алматы қаласының білімді оқушысы Камила Ошақбаева. Ойында көрсеткен терең білімі мен жеңіске деген жігері үшін осы мақтау қағазымен марапатталады. Жеңісің құтты болсын, қошеметпен орта шақырамыз. Бәрекелді, Камила. Мен бір нәрсе сұрайын деп едім. Бүгінгі тартысқа толы ойында қалайша жеңімпаз атандың? Бұл дайындықтың белгісі ме әлде саған сәттілік көмектесті ме? Бір жерден дайындалдым да, бірақ та өзім сәтті болып қалды ғой деймін. Yeah. Жақсы болып өтіп кеттім. Ендеше, Камиля, марапат қағазын биікке көтерек. Тұғырдан тайма, шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті көрермен, бүгінгі ойын осымен аяқталды. Береке бірліктің, ел жұрт ағайын туыс арасындағы татулықтың, ерен еңбектің, жаңарған тіршіліктің ұлы мерекесі тағы да құтты болсын. Келесі аптада амандықпен жүздескенше, аман болайық.